Еркін мектебінің 9 сынып оқушысы Баратбек Аида. Менің жетекші тарих пән мұғалімім Аманқұлова Айнұр Абдулхасанқызы. Ал менің ғылыми жұмысымның тақырыбы Түркістан облысындағы мәдени-тарихи ескерткіштер. Ғылыми жұмыстың мақсаты бұл бізде Түркістан облысының аумағында орналасқан мәдени-тарихи ескерткіштерді зерттеу және олардың өлкетанудағы маңыздылығын сипаттау болып табылады. Ал осы зерттеу міндеттері бізде тақтада көрсетілгендей, Түркістан облысының тарихи-мәдени мұрасын анықтау, зерттеу бойынша материалдарды жинау және талдау, Түркістан облысындағы тарихи орындары мен ескерткіштерді мәдени туризмнің әлемдік орталығын ретінде қарастыру, және тарихи-мәдени ескерткіштерді одан әрі сақтау мен насихаттау және оны жетілдірудің негізгі жолдарын көрсету. Түркістан облысының мәдени мұрасын музейлендіру және туристік айналымға енгізу мәселелерін қарастыру. Тақырыптың өзектілігі туған өлкені зерттеу оқушыларды тәрбиелеудегі жетекші фольклорлардың бірі. Бұл проблемалардың маңыздылығы туралы бірқатар құжаттарда, оның ішінде мақсатты бағдарламалардың бірі ұлттық мәдениеттер мен мәдени дәстүрлерді қорғау болып табылады. Туған өлкенің тарихын білмеу рухани кедейлікке, тарихи мұра мен мәдени ескерткіштерге құрметсіздік алып келеді. Тек отанға, туған өлкеге, табиғатқа деген сүйіспеншілік, оның тарихы мен мәдениетін білу бүкіл қоғамның рухани мәдениетінің өсуінің негізі болып табылады. Ал енді біз Түркістан тарихын зерттеу ол уақыт талабы. Яғни Түркістан ұғымы ол орта ғасырларда Еуразия құрылымында тұратын түркі жұртын көрші мемлекеттер, арабтар, парсылар, қытайлар мен гректерді нақтылап айыру үшін қолданылған. Мұндағы Түркістан термині қазіргі уақытта түркі тілдес халықтар тұратын барлық аймақты қамтыған. Ал енді Ресей үкіметі оңтүстік Қазақстан аумағы Орта Азияның аумағын толықтай жаулап алғаннан соң, Батыс Түркістанның атауы көбінесе Орыс Түркістаны деп аталған. Түркістан облысында орналасқан көптеген тарихи ескерткіштер бар. Сол тарихи ескерткіште ұлы ғұламалар бар. Олардың бірі Масон, яғни қазіргі Түркістан қаласының орнында Ақсақ Тәңір дәуіріне дейін 12-13 ғасырларда үлкен қала болғандығын айтады. Ал 1958 жылдары Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің айналасында немцов қазма жұмыстары жүргізілген. Ал Бекчорин ол бізде Әзірет Сұлтанның мешіті жайында көптеген деректерді қалдырған. Ал Речков болса Түркістан бұрынғы ясының орнында екенін дәлелдеген көрсеткен. Яғни бұлар Түркістан облысында орналасқан мәдени-тарихи ескерткіштер жайлы өз жұмыстарын жүргізді. Ғылыми жұмыста қазақ зиялылардың Түркістан өлкесіндегі ғылыми зерттеулері. Яғни осы зерттеулерге байланысты біз әрі қарай ескерткіштерге саяхаттаймыз. Яғни бұл Түркістанның 7 кереметі деп аталады. Қарасаңыздар, тақырыбының өзі өте ерекше болып саналады, себебі олардың әрқайсысының алатын орны өте ерекше болып табылады. Мысалы, біріншісі Арыстан баб кесенесі, Жылаған ата, Сауран қалашығы, Үкаш ата құдығы, Ақмеш дәуле үңгірі, Ғайып Ерен Қырықшелтен, Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Дәл осы Түркістанның 7 кереметі ретінде оларды зерттеу барысында көптеген ақпараттарды таптым. Сол ақпараттармен сіздерді таныстыратын боламын. Ең бірінші Арыстан баб кесенесі. Әлемге әйгілі кесенелердің бірі болып табылады. Ол бізде Түркістан қаласынан 150 км шақырымда орналасқан. 12 ғасырда Әмір Темірдің бұйрығымен салынған. Кесене дәлізхана, мешіт, құжырахана, азан шақыратын сияқты бөлмелерден құралады. Ал енді Арыстан баб кесенесінен кейін оның суреттерін көруге болады. Келесі кезекте бұл Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Яғни бұл Қожа Ахмет Яссауи кесенесін қараған кезде, суретіне көрген кезде осы кесененің тарихы жайлы көптеген ақпараттарды білуге болады. Өйткені дәл осы Түркістан қаласын деп қарастырған кезде Қожа Ахмет Яссауи кесенесі ол бізде ең бірінші кесенелердің бірі болып табылады. Ал енді Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен кейінгі ол бізде Ақмеш дәуле. Ақмеш дәуле үңгірі бұл жерде перзент сұрағандарға перзент беріп, шаршағандарға немесе өзінің бір шаршап келгендерін, шын ниетпен келгендерін қабыл ететін киелі жер, сондай-ақ тіл, көз дуаны сылып тастайтын қасиеттің бір бар екенін шырақшы сенімі мол. Ақмеш жер асты үңгір қасиетінің орналасуы өзі құпия жаратылыс түрі болып саналады. Яғни зиярат етушілердің өзі осы қасиетімен алдымен тәнті еткендей болады. Ақмеш дәуле үңгірінің суреттерін мына жерде көруге болады. Енді 7 қабат
дуалмен қоршалған қала туралы қызықты ақпарат бар. Ол 16 ғасырда өмір сүрген Хафизи таныш былай деп жазған: қаланы қоршаған ордың кеңдігі мен тереңдігі сондай, оны өзен деп қаласын. Яғни бұл дуалмен қоршаған қала деп аталуының себебінің өзі де өте ерекше тарихтардан бірі алынған. Себебі суреттерінен қарасаңыздар, міне қалың дуалмен қоршалғандығын көресіздер. Яғни бұның жетекші атауы Сауран қалашығы деп те аталады. Соңғы ақпараттардың бірі ол бізде Жылаған ата. Жылаған ата туралы ақпараттарды білулеріңіз мүмкін, себебі ол бізде кеңінен тараған сондай бір мәдениеттерін қалыптастырады. Мысалға, ол Түркістан облысының орталығы, яғни Түркістан қаласынан 80 километрдей жерде орналасқан Қаратау жотасының Жылаған ата шатқалында, Абай елді мекенінен солтүстікке қарай Жылаған ата өзені бойында орналасқан үңгір. Бұл жерде судың белгілі бір уақытта ғана ағатын, ешкім дөп басып айта алмайды, себебі ол жерге барған кезде үңгірдің алдында адам бейнесіне ұқсас тас бар, сол тастың көз тұсынан оқтын сулар ағады делінген. Яғни ол жерге барған кезде адамдар өзінің діни наным сенім ретінде өздерінің тілектерін орындау барысында осы Жылаған атаның бойына барып, өздері дұға оқып, Жылаған ата деп діни наным сенімге сенген. Кенет келетін болсақ, бұл бізде көне тарихты, сәулет ескерткіштерін, аймақтың материалдық мәдениетін зерттеуде көптеген жұмыстар атқарылуда. Яғни еліміздің тәуелсіздігінің арқасында қазақ халқының шынайы тарихына, рухани және материалдық құндылықтарын үлкен қызығушылық бар. Түркістан облысы аумағында бұдан да өзге қасиетті орындар жетерлік және рухани